Ассалаумалейкум, қадірлі достар, көрсетуіміздің әзіз ықыласпентілері. Ассалаумалейкум, міне сау-саламатлықта сіздерменен және бір күнді қарсы алмақтамыз. Бүгін май айының екінші сәндесі, хаптенің болса пейшенбі күні. Басланып отырған жаңа күніңіз мазмұнды қам әуметлі болсын. Әлбетте, көрсетуімізде әдеттегідей түрлі мазмұндағы рубрикаларымызбен бірге сіз күткен әжайып инсан мейманда болады. Мархамат, тамаша етің. Көрсетуіміздің бүгінгі мейманы өзінің хош ауазымен көпшілігіміздің қалбымызден орын иелеген қосықшы. Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық артисті Гүлхатиша Айымбетова. Гүлхатиша апа, студиямызға хош келіпсіз. Міне, біз сізбенен сол азанғы Ассалауму алейкум Қарақалпақстан көрсетуіміз арқылы дидарласып отырмыз. Әдетте сіз әр таңды неменен қарсы аласыз? Қалай қарсы аласыз? Әуелен бар, ассалауму алейкум. Бүтін халқымыз мінекей сондай әрбір атқан алтын таңымыз мүбәрек болсын. Осы әр күніміз атқан алтын таңларымыз әрімізге тынышлық, бір берекет алып келе берсін әрбір күніміз. Әрбір таңды бір Аллаға шүкірлік қылып, халқымызға жақсы ниет тілектерімізді білдіріп, ұл-қызларымыздың шай тамағын таярлап, жұмысқа таярлап жібереміз. Өзімсам бір үлкен ешменен қанат құмылап жұмысымызға барамыз. Жүда жақсы. Дүрдушілікте қандай жаңалықлар бар? Қазір біз сізді тамаша көлерімізге жақыннан таныстыру отыруымыздың қажеті жоқ. Себебі сізді халқымыз жақсы таниды. 40 жылдан бері сол халқымызға қызмет етіп, сол музыка тарауында қызмет етіп кеатырсыз. Өзіміздің жұмысымыз, қызмет сапарларымыз халқымызға қызмет көрсету мәдени жақтан. Үлкен-үлкен байрамларда, концерттерде өзлеріміздің бір қосықларымызбен халқымызға көріну, әсіресе елімізде болып атқан жаңалықлар, жаңалануылар біздерді тыныш қоймайды. Өздеріміздің қолымыздан келген қызметімізді, қосықларымызды жақсы-жақсы, таза-таза қосықларымызбен қатынасамыз. Әсіресе міне Мойнақ районының сондай бір көзді қуантаратұғын жаңалықлары көп болып атырып тұрған, әрбір инсан осы елде, осы жерде туылған инсан мақтанбай тұра алмайды, қуанбай тұра алмайды. Біз әм өз кезегімізде сол әрбір сол стадионлардың ашылуына, амфитеатрлардың ашылуына, мәдениет үйлері ашылып атыпты. Міне сондай бір шорланып, құрып қалған шөлге барып, Өзбекстан бойлап келіп атырған сол халқымызға бір кеулін көтерсін, бір жаңалану болсын, екі болмасқан бір жасылландырайық деп мінекей Өзбекстан бойлап абаданластырайық деп мінекей Өзбекстан бойынша келіп қызмет етті, минет етті халқымыз. Оларға біздер һәм өз кезегінде қызметімізді көрсетіп, өз қосықларымызбен қармасын айттық. Бұл үлкен бір біздер үшін бір мәртебе. Және де жаңа қосықлар деп атырсыз, өзімнің кеуліме тиіп жүрген бір кітап ақтарып отырғанда бір адамның кеуліне бір құлқыла салатын бір жақсы сөздер болады, екі болмасам бір халықты рухландыратын сөздер болса, мен сондай сөздерге тезірек қосық айтқым келеді, нама жаздырғым келеді. Соныменен ойласып, композиторларменен ойласып, енді бірден нама шығу қиын, бірақ тапсырып қоямыз, ойласамыз композиторларменен. Сол кейінгі қосықларымнан мына достымыз, замаласымыз шайыра Гүлнара Нұрлепесова қалемінен дүреген кітапларын көп оқып отырсам, бір мазмұнлы Хаял қызлар темасына жақын қосықлар, Хаял қызлар темасына жақын сөздері және сондай бір ер азаматларға жазылған қосықлары кеуліме алып қойған бір көп уақыттан бері оқып соны бір ниетлеп жүрмін. Сол жақын арада енді халқымызға тайын болды Наметемен бегім деген сөзін. Онан кейін бір енді сыр деп айтуға болмайды, сыр десең ол қызық болмайды де. Ана туралы бір жазылған қосығы бар да кітабында, бір ажайып оқып отырсаң кеулеңе жас келеді. Ол бір ертеде дүниеде өткен ата-аналарына арнап жазылған
есігі жоқ, төрі жоқ деген жерлері бар да. Сыр болмаса, қайсы композиторларыңызбен бірге сөйлесіп отырсыз? Көп қосқыларымды, жақсы қосқыларымды, ертерек айтқан қосқыларымды ұстазым сол Мұхаммедиевтің бір өлмейтұғын бір қосқыларыменен басылағанман. Елеке шекем оны тазадан аранжиров кісілетім айтып отырыппын, бірақ өзім кеулім толады. Мәселен, Атамаканым, Кең дала, Бақтымамы жағасы деген қосқылар бір халықтың бір ешна еш ілхамына ілхам қосатығын бір дәрежеде бір ешлі қосқылар болып шыққан. Кейінгі уақытлары Сұлтан Қосекеевтің шығарған композиторы «Қайдасаң, сен болмасаң» деген қосқыларымам халқымыздың жүрегінен орын алған, «Мұхаббат». Қазір сол айтып отырған, сіз айтып отырған «Бегім қосығының» композиторы кім? Сол «Бегім қосығының» композиторы да сол Сұлтан Қосекеев. Сұлтан Қосекеев. Оннан кейін Еділ Ахимовтың бір жақсы-жақсы қосқылары бар. Оның қосқыларынан «Жайқын дария жағасы», Алтынгүл Өтениязованың сөзінен, қалемінен дүрегін бір әжайып халқымызды мақтаныш ететін сөздерімен айтылған қосқыларынан сол Еділ Ахимовтан бір екі жақсы қосқыларым бар. Гүлқадиша апа, қазіргі күнде сол милли бағдарда, яғни қосқышылықтың милли жөнелісінде бір қосқылар онша көп үйретілмей баратып тұр қазіргі күнде. Бұған не себеп деп ойлайсыз? Өзіңіздің бір ұстаз сипатында пікіріңізді айтып берсеңіз. Дұрыс айтасыз, енді қарақалпақ искусствосын сол сахра бүлбүлдері деген атты алғаным бір бекар емес. Милли эстрадаға үлкен жол ашылып, бір қауандершіліктер көбейіп, бір жақсы бір жолға түсіп алды деп айтуға болады. Милли эстрадамызды қарақалпақтың. Тақалесе ендігі жағында сол милли қосқыларымыз, қарақалпақ халық қосқылары да жанлы ауызда айтылады деп үміт етемін. Гүлқадиша апа, қазіргі күнде сол қосқышылық тарауында хаял қыз қосқышылардың кімдерді өзіңіз бір айта аласыз, олардан бір кеуліңіз толып жатыр қазіргі күнде? Дүрітушілік істеріне. Дүрітушілігіне. Президентіміз тарапынан көп жанлы ауызда айтуға бір ітібар қаратылып жатыпты да. Бұны ойзам бір үлкен батырлықты талап етеді. Бір ортаға шыққанда өзін көрсетуге бір ымкан табылады да жанлы айтатұғын. Қыз болсын, балалар болсын. Суаққа шекем енді өзімізге нәзер салып қарайтын болсақ, қосықшы қызларымыз баршылық, қалық қосықларын айтып отырған милли қосық өзінің осы сахнада қалқымызға қызмет етіп үлкен көн концертлерде жүрген қызларымыздан Айгүл Надырова, Мұхаббат Нұржановалар бар, Азима Сеновалар бар. Сол өзлерінің бір таза бір жақсы қосқыларымыздың халқымыздың тіпарына түсіп кеатырыпты. Осы орында Гүлқадиша апа, өзіңіз бір жеке концерт беруді ойлап көргенсіз бе? Көп сондай ұшырасуларда, екі болмасам радио, телевидение сондай бір сәубетлескенде сол жеке концерт туралы қап кетеді. Тақалесе ниетім бар осы бұйыл бір халқымызға бір өзімнің бір халық қосқыларымды, таза қосқыларымды үлкен бір сахнада бір ұнам етсем деген ниетім бар. Шыда жақсы, Гүлқадиша апа, және дүрітушілігіңізге қайтамыз. Көзіңізше мақтағанымыз емес, мәселен, сіздің сол шаңарағыңыз, сол музыка тарауының иелері деп үлгілі шаңарақлар сипатында хами хауеспенен қарайды. Солай болса да, бүгінгі күнге шекем сол айтылған қосқыларыңыздың ешбіріне клип алынбаған. Себеп неде? Әрбір қосығымды сол шығарған уақытлары, емесе халқымызға ұнап еткен уақытлары, ол уақытлар клип ондай рауажыланбаған уақытлар еді. Қала берсе сол қосқыларымды әмбе концертлерде болсын, телевидениеде болсын, жаңа жылдар болсын түсіп мынадай экранға бергеннен кейін оны клип алу өзімше шарт емес деп ойлаймын. Тез мына экранларда кетіп тұрғаннан кейін жақсы қосық клипке мұтаж емес деген пікірдесіз. Дұрыс айтасың. Гүлқадиша апа, шаңарақта қызыңызда сіздің жолыңызды дауам еттіріп, бүгінгі күнде сол музыка тарауында. Перзентіңізді өзіңіз бағдарладыңыз ба, я қызықты ма? Бұл тарауының өзі бір ансатлықпенен тілге түсу, емесе халықтың нәзеріне түсу ансат емес, сонша минетлер талап етеді.
қиыншылықларды талап етеді. Мінекей сондай мен өзімнен келіп шыққан халда сол айтпақшыман өмірлік жолдасым Қырғызстан халық артисті Сұлтанмұрат Әбдіжәмиловпен қосылас болып, мінекей сондай бір ұл қызларымыз бар, Құдайға мың қатылы шүкір дейміз. Қайынатам, қайынненем, қайынатам да сол Қырғызстанға қызмет көрсеткен артист, сол үлкен музыкалық театрда, театрымызда үлкен сазенде болған, сондай бір қиын қыстау уақытлары, ұрыс жылдарында халқымызға сол Айымхан апалар менен Гүлхан Ширазиевалар менен бірдей сапта тұрып қызмет еткен мен мақтаныш етемін. Өзім шаңырағым мен қайынатам, енделерім менен осы дәрежелерге сондай бір халық қызметкері болуыма да халқыма қызмет етуіме де сол үлкен себепші болған адамлар. Өзім әр дайым айтқанымда үйге барып отырып, кейбір айтқан сөздерім ядыма түсетті. Өзімнің ата-анам туралы айтпастан бұрын қайынатам мен қайыненем тіліме түсетті. Неге дегенде солардың көп тәрбие алдым да. Осы дәрежелерге жеткеніме сондай бір бақыттымын. Құдай көпсінбесін деймін. Сол қатарда мінекей бәрібір қиыншылығы болады ғой енді. Ерте келесең, ерте шығасаң, үйден кеш қайтасаң, солардың бәрін есепке алған жағдайда мен сол рұқсат бермегенмен жаңағы қызым қосықшы болуына, осындай мәдениет қызметкері болуына дегенменен сол кейінгі екі перзентім Әбдіжәмилова Шақсанем сол тарауға кірісті. Кішкентай балам Дәулетнияз, олам сол қазір мәдениет және санат институтының филиалында сол Нүкісте бірінші курста тәлім алып жатыпты. Құдайға мың қатылы шүкір, жақсы таланты бар деп айта аламын. Құдай қаласа өз үстінде істеп сондай ұстаздарынан бір тәлім алса халқымызға бір жақсы қызметкерлер болып шығады деп сенемін. Демек дастархан атрапында отырсаңыз, көбірек музыка тарауында сәубетлесіп отырсаңыз керек. Перзентлер менен, өмірлік жолдасыңыз менен. Әлбетте енді музыка да болады, тәлім тәрбие да болады. Білген ата-аналарымыздан алған тәрбиелерімізді айтып отырамыз. Енді Гүлқадиша апа, біз білеміз, сіздің дәуірде, яғни сол сіздің жас енді қосықшылық тарауына кіріп кеп отырған дәуірде ондай қазіргідей технологиялар жоқ еді. Қазіргі күнде сол технологиялар рауажланған әсір деп айтылады. Хәмме тарау сияқты мәдениет, көркемөнер тарауына да кіріп келді бұл жаңа технологиялар. Сіз қалай ойлайсыз, бұл технологиялар қай дәрежеде мүмкіншілік беріп жатыр қосықшыларға? Яғни кері әсер етіп жатыр ма, яғни жақсы ұнамлы әсер етіп жатыр ма? Сол жақында бір өзіңіздің пікіріңізді білдірсеңіз. Бұл ұнамлы әсер. Сол 79-да келіп, сол телевидениеде жаңада еске түсіріп отырып едік. Пақтакешілерге арналған концертлер, үлкен байрамларда тамаша көйлі бір тарепті отырса, музыкантлар бір тарепті отырып, бізде ортада тұрып, сондай жалы хауызда қосықларымызды айтып. Енді қазір мәселе сол технологиялар келгеннен кейін, тарауға қосылғаннан кейін, айрым бір қосықшылар бір еріншек болып баратыпты деген пікірлерім пайда болатыпты, яғни сол панограмманың ойлап табылуы. Сол хақында да бір айтып берсеңіз. Дұрыс, енді фонограмманың орны бар, жанлы хауаздың орны бар. Сол мінекей қолға алып жатырып та, қазір 70%-90%-ке келдік деп үлкен концертлерде процент шарт емес, бірақ сол халқымызға сол үлкен концертлерде, театрда концерт қойған уақытлары жанлы хауазда айтқан қосықшыларды сондай бір қолдап қуаттағандықта бір өзіңе бір разы боласаң да. Бәрібір халық айырады. Халық айырады. Сен қай дәрежеде талантың соған жетіп жатырыпты, қандай қызметің ұнап жатырыпты, ол бір айырады бұл. Дұрыс айтасыз. Хам ұстаз, хам бүгінгі күнде осы мәдениет тарауының бір қызметкері сипатында сізден наубеттегі сұрауға жауабыңызды, хам пікіріңізді білмекші едік. Гүлқадиша апа, бүгінгі күнде сол қосықшыларымыз өзінің актер, актриса сипатында да сынақтан өткеріп, фильмдерде роллер ойнап жатыр. Сіздің пікіріңіз қандай бұл әрекетлерге? Өзі бір әрекет етіп, бір соны ойнағым келіп тұр-ау деп әрекет етіп
ойнап отырғанларым көп, бірақ менде ондай не болған емес. Оған әрекет етіп ойланып ам көрмедім. Гүлхадиша апа, сізбенен сөйлесуіміз жүдә әжайып мазмұнлы болып, тамаша көлерімізге мақұл болады деген үміттеміз. Себебі көптен бері экран арқылы сізді ұшыратпадық. Егер кеуліңізге тиіп қойған жақсы тілектеріңіз болса, бүгін сол тілектеріңізді білдіріп қою мүмкіниеті бар сізде. Жүдә қуаныштымын. Жаңа айтқандай, көп бақыттардан бері сол Ассалам Қарақалпақстан деген көрсетуге келмеген екен мен. Қалқыма тілегім, бұндай жәннет мәкен қайда бар? Дайым сондай жәннет мәкенімізге, елімізге көз тимесін. Әр дайым аспанымыз ашық болсын. Жаңаланулар көп. Дайым сондай жаңаланулар бола берсін. Еліміз нөксіміз жасара берсін. Халқымызға тілегім әр бір шаңырақта амалық болсын. Гүлхадиша апа, уәдеңіз бар. Сәубетімізден соң жанлы хауазда әжайып бір қосықтың азғына болса да айтып беремін деген еді. Енді халқымыздың жүрегінен бір төріне орын алған, қызларымды қызғанамаған деген қосығымды айтып бере қояйын. Қай жерде жүрсем де, қандай той мерекеде болсам да, сол қосықтың бір куплет болса да айтып бер деп ілтимас қылады. Неге дегенде, бұл қосықтың бір кейуілге жақын, жүрекке жақын сөздер көп ішінде. Ата-бабаларымыз дұрыс айтасыз. Бір ертеден сол қызларды бір асырап сақылап, соларға тілекші болып бір аялап өсіретін ғой қыз баланы. Әлпешлер, бір соған бір барлық жақсы тілек тілейсің қыз бала үшін. Соның үшін дүрілген қосық деп ойлаймын. Досымыз Гүлнара Нұрлепесова сөзіне, ұстаз апамыз Абадан Сапарова намасына жазылған бір куплет айтып бере қояйын. Қызларымды қызғанаман шат көзлерден, жанға жайсыз тетуғын дәп сөзлерден. Тап өзімнен өзге жаның бәрі жаудай, қызларымды тасалайман өзгелерден. Қызларымды тасалайман өзгелерден. Ұшығаның қиқымындай әр қызымды, әлпешлеймен, мәпелеймен әр қозымды. Жұртлардың он ұлына алмас байман, тұлым шағы желбіреген бір қызымды. Тұлым шағы желбіреген бір қызымды. Рахмет, сау болыңдаймыз. Хауазыңызға көз тимесін. Гүлхадиша апа, міне осындай әжайып қосықларды дөретуде сізге күш қайрат тілейміз. Сау саламат болын. Сізді және де көрсетуімізді күтіп қаламыз. Рахмет. Қадірін не білсін, ау, не білсін.
Бүгін 2 май пешенбі. Хар бір күнде дүния жүзінде қандайда бір ахметлі уақиялар жүз беру мүмкін. Хам ол тарих бетлерінен орын алып бара береді. Дұрыс айтасыз, мәселен, сол Иран мамлекетінде 2 май санесі оқытушы хам ұстазлар күні сипатында белгілеп өтеді екен. Демек, нәубетті бұл күн тарих бетлерінде рубрикасына береміз. 2 май санесі. Бұл күн тарих бетлерінде қандай ахметлі уақиялар жүз берген? 1991 жылдан бастап хар жылы 2 май санесі Россияда экологиялық тәлім күні сипатында белгіленеді. Ал Индонезияда болса бүгін мүлі білімлендіру байрамы. Бұл байрам мұғалімлер тарапынан байрамланады. Бүгін дүнияның көплеген елдерінде тотықұстар күні фестивалі байрамланады. Фестивалда көпшілік орта әсірлерді еслетуші киімдерді киіп жиналады. 1902 жылы 2 май күні Жюль Верн шығармасында режиссер Джордж Мейлс тарапынан «Айға саяхат» атлы фильмнің премьерасы болып өтті. Испанияда бүгін Мадрид күні, яғни 2 май күні испалар пайтақт күнін байрамлайды. Ал Қытайда бүгін Минет байрамы белгіленбекте. 2 май күні Иранда оқытушылар күні белгіленеді. 1903 жылы 2 майда атақлы өзбек актері һәм режиссері Камул Ярматов дүнияға келген. Бүгін атақлы неміс жазушысы һәм аудармашысы Курела Альфредтің туылған күні. Ол сондай-ақ Алишер Наваиның «Фархат» һәм «Шерін» дастанының бірнеше бөлімдерін неміс тіліне аудармалаған. 1519 жыл 2 май санесінде дүнияға белгілі италиялы суретші Леонардо да Винчи 67 жасында дүниядан өткен. Бір мың 1919 жылы, яғни бұнан 100 жыл бұрын 2 майда ақшта бірінші жолаушы тасушы Лос-Анджелес Сан-Диего авиалиниясы іске түсті. 1949 жылы 2 май күні Россияда бірінші мәртебе Динамо стадионынан тікелей телерепортаж әмелге асырылған күн. Көрсетуіміз дауым етеді. Мектеп хақында сөз болғанда дәслеп бірінші оқыған мектебіміз, бірінші ұстазымыз, самқласлас достларымыз еске түседі. Әлбетте, қанша жылдар өтсе де, бұл ұстазларымыз, класслас достларымыз, һәм ана мектебіміз һәме уақытта өзінің қуанышлы мәуреттерімен есімізде мәңгі қалады. Мектеп хақында бекарға біз сөз басламадық. Нәубеттегі сюжетіміз мектепті бітіргенлігіне 50 жыл болған замандастарымыздың ұшырасу хақында болады. Мархамат, тамаша етің. О, ата мәканым, анажан үлкем, жанымды төсейін саяңа сенің, сендей мехрибанды қайдан табаман, татлы мәуретлерім тек сенде қалған. Несебеңді шашқан жерден терерсең деген даналық сөз бар қалқымызда. Солай екен, түрлі себеплерменен түрлі елерге қоныс аударып, шаңарағымыз бенен сол жерде жасасақ та, бәрі бір туылған жер, ана топырақтың қадірі өзгеше. Арадан қаншама уақыт өтпесін, кіндік қанымыз тамған, көшелерінде шаңғытып ойнаған, қайтып келмес балалықтың, жаслықтың шоқ мәуретлері өткен туылған жерді әр біріміз сағынып жасаймыз. Осындай сезімлер менен Қазақстан Республикасының түрлі уәлаятларынан һәм Ташкент қаласынан келген Тақиятас районының бұрынғы Беруни мектебін 1959-1969 оқу жылында тамамлаған бір топар піткерушілер өздерінің мектепті тамамлағанының 50 жылдық сәнесін белгілеу үшін район орайына жиналды. Келген қонақлар ең дәсеп районның орайлық көшелерін айланып, соңғы жаңалануылар менен танысты. 1969 жылы Тақияташ қаласында Беруни мектебін бітіргенбіз. Мен одан кейін институтты бітіріп келіп, осы жерде
құрылыс саласында жұмыс істедім тағыдаста. Қарғалпақ Ерманташ строй тресінде істедім. Керамзит заводы, құрылыс басқармаларында жұмыс жасадым. Қазір мен енді Қазақстанға өтіп кеткенмін, балдарым оқуы. Бірақ осы жерге Тахиташ қаласына бір екі жылдан кеп тұрамыз. Біз енді өткенде келгенімде мен өте қатты қуанғаным, Тахиташ үлкен район болып жатыр, район статусын алып. Содан бері міне Гресте де жаңалықтар болып жатыр, оны естіп бәрін қуанып жатырмыз. Себебі біз Тахиташта осы жерде туылып өскеннен кейін бізге қатты ыстық болып көрінеді біз. Біз, например, қай жерде жүрсек те осы мына неден телевидение болса, көрісіп отса, барлық саянымыз ол передачаны жібермейміз, қарап отырамыз. Біз сол өте қуаныштымыз, сол Құдайым сол Алла қаламыз, мына районымыз дейміз, сол көркейіп өсе берсін. Сол бізден кейінгі міне ұрпақтар бар, жас ұрпақтар, соларға да тілейтініміз сол барлық күш қайратын салып, сол мемлекетіміздің мына жер үй отанымызды, енді біздің отанымыздың соның бір аравыжланғандарын бір соған үлес қосса біз қуанышты боламыз. Бұндан соң меймандар екінші жер жүзілік ұрыс қатынасушылары құрметіне қойылған Хәсіретлі ана естелігіне гүл шеңберлерін қойды. Біздер осы Тахиташ қаласында Бируни орта мектебіне 1959 жылы бірінші класқа оқуға бардық. Ол кезде мына Грестің екі этаж үйінің бір жоғарғы кластарында мектеп ол кезде сол Грестің үйлерінде оқыдық бірінші класты. Біздер сол мектепте бітірдік бір этаж неді. Содан 1969 жылы. Содан бері міне 50 жыл өтіпті арада. Бүгін жиналып осы 50 жылдыққа бір-бірімізбен көрісіп, қуанышқа бөленіп жатырмыз. Енді әзір осыдан шығып мектебімізге барамыз. Мектебіміз жаңадан салынған. Біз сол мектепті барып бүгін сол жерде кездесеміз. Біз ана ватан, ана жер, ана топырақ сөздеріне ана сөзін қосып айтамыз. Солардың қатарында ақ сүт берген анамыз сияқты ана мектеп сөзде бар. Өйткені ватанымыз өзінің құшағында әлпештеп өсіріп қамалға келтіреді. Ал ана мектебімізде болса, қадірден ұстаздарымыздан білім сырларын үйреніп, тәлім тәрбие аламыз. Олардың тәлім тәрбиесі бізге өмір бойы азық болып, келешекке бағдар болады. Келушілер өздерінің 10 жыл оқыған ана мектебінде болып, оқытушылар һәм оқушылар менен ұшырасты. Бүгін Ақтиянның қарны жарылған күні. Бүгін 50 жылдан кейін Тахиташ қаласы Бируни мектебіне 69 жылы бітірген түлектер келіп отыр. Өте қуаныштымыз. Мектебімізді көріп, жаңадан салынған екен, жаңа проект бойынша өте қуанып қалдық. Бұрын басқа жерде болатын Бируни мектебі. Біз өзіміздің ұстаздарымызбен мақтанамыз. Бізде сол кезде керемет ұстаздар сабақ берген біздерге. Мен қазір Қазақстанда жасаймын, сол жерде 42 жыл мұғалім болып істегенмін. Коллективтің ортасында жүрген ортамда мен өзімнің туған жерімде осы оқыған мектебімді бар кезде ұстаздарымды мақтап жүрем. Мені оқытқан ұстаздарға мыңда бір рахмет. Біздің арамызда жақсы оқығанымыз сонда мектебіміздің балдары да өте тәртіпті болған. Біз мақтан тұтам класымның балдарынан. Сыйластығымыз өте күшті болған. Қазірге дейін айтып жүрім ғой, біздің ортамыздан білімді, жоғары білімді адамдар көп шықты. 50 жылдан кейін осы Тахиташқа келіп кездесіп отырмыз. Өте қуаныштымыз туған жерге келгенімізге. Осы Бируни мектебінде оқып, біріншіден төртінші класқа дейін оқыған Рахила Алиярова Рахила мұғалімізді көріп қуанып отырмыз. Оның арасында ағылшыннан беретін Абылова Жұмагүл Жұманияз Бақбаяға қазақ әдебиетінен беретін суреттерін көріп, марқұмдардың қуанып, еске алып отырмыз. Балдарымыз да бар, соның бәрін еске алып қуанып отырмыз. Қазір Қазақстанға көшіп, Қазақстанда осы жүрсекте осы жақтағы елімізді, баяғы туған жерлерімізді сағынамыз, еске алып тұрамыз. Ал мына Тахиташ қаласы міне жақсы. Баяғы уақыттағыдан жақсы гүлденіп кеткен, әлі одан да бетер гүлдене берсін.
құлындай шапқылап өткен күндерді, құлындай шапқылап ізлегім келер алтын мәуретлерім, жаслық дәуранын енді тек те менің ядымнан өтер. Балалық жаслығым сағынып сені, көргім келіп қайттым туған үйіме, көкке қанат қомлап ұшқан мектебім соныңдай ысық болып көрінер көзге. Қадырдан мектебін 1959-1969 оқу жылында біткерген тақиятасылар, арадан 50 жыл өткен соң міне бүгін бәршесі 70 жастың қарсаңында тұрған нұрани аға апаларымызға айланған. Олардың арасында сұм тағдырдың әжеліне түсіп, өмірден беймезгіл көз жұмғанлар да бар. Жиналғанлар тәкірарланбас демлерге толы, мектептегі балалық һәм жаслық дәуірлерін, бүгін арасында жоқ болған класслас достарын еслеп, өздері бір сәтке болса да сол күндерге қайтқандай болды. Һәм бұл дәстүрді алдағы уақытлары да дауам етуге бел байласып, жақсы ниет етті. Біз де оларға ләйім, ниетіңіз жолдасыңыз болсын деп тілеклес болып қаламыз. Бүгінгі күнде тез патпенен араужыланып тұрған тараулардың бірі бұл техника тарауы есапланады. Солай емес пе, Айбек? Дұрыс айтасыз, бүгінгі күнде қолданылып отырған технологиялардың орнын қысқа уақыттың ішінде жаңа технологиялар елемекте. Айбек, бұл пікірлерді бекар басылағаным жоқ, көрсетуімізден орын алған, себебі Техно әлем рубрикамыз бар. Қазір нәубетті берсек, ам соңғы технологиялармен таныстырып өтсек. Мархамат. Техника технологиялар тез патпенен рауажланбақта. Бүгін жаңа технология ойлап табылса, ертен оның орнын басушы және бір технология жаратылады. Демек солай екен, технология әлеміндегі жаңалықларды таныстырып баруды давам етеміз. Израильлі алымар дүнияда бірінші рет 3D принтердің жәрдеміменен кіші көлемдегі тірі жүректі іслеп шығарды. Бұл тірі жүректің басты айырмашылығы оны адам қан тамыры менен клеткаларынан даярлаған. Іслеп шығарушылардың айтуынша, алдағы уақытта жүрек кеселдіктерімен ауырған науқастар жүрек донорын күту үшін көп уақыт сарпламайды. Бір сөзбенен айтқанда, жаңа медицинаға жол ашылмақта, деп мағлұмат берді Израильдегі Тель-Авив университетінің баспасөз қызметі. Мағлұматтарға қарағанда, принтерде баспадан шыққан жүрек құлпынайдың көлеміндей. Ол науқастың қан тамыры, бұлшық етлерінің клеткалары һәм басқа да араласпалардан ибарат. Израиль алымларының басып шығарған ұсы жүрегі қазіргі уақытта қоянның жүрегінің орнын баса алады. Бір жылдан кейін бұл жүректі қоян менен шықаларға көшіріп өткеру тәжірибесі әмелге асырылады. Бұл тәжірибеден кейін алдағы 10 жылда адамның тірі жүрегін басып шығару мүмкін болады. Сырт елі компаниялардың бірі тарапынан тісті жақсы тазалайтын ақыллы щетка іслеп шығарылды. Жаңа ақыллы құрылма тұтынушының анық режимде тіс тазалау сапасын қадағалап барады. Оның үшін құрылмаға арнаулы түймелер орнатылған. Тіс тазалағыш ұялы телефонға Bluetooth арқылы жалғанады. Арнаулы мобиль бағдарламаның жәрдемі менен тіс шығу барысында ауыз қуысылығындағы мағлұматларды ұялы телефонға жазып барады. Солай етіп пайдаланушыға тіс күтімі, сондай-ақ қайсы тісте қандай машқала бар екендігі хақында мағлұмат береді. Айрықша жағдайлар жүз бергенде жәрдемге шақыратын жүзік іслеп шығарылды. Қапелімде айрықша жағдай жүз беріп, қалтадан ұялы телефонды алып, керекті адамның яки құтқару қызметінің номерін теруге уақыт жетпей қалуы мүмкін. Міне осындай жағдайлардың алдын алу үшін NIMP деп аталған сақина тәрізді құрылма жаратылды. NIMP жүзігіндегі бір түймені басу арқылы жергілікті құқық қорғау қызметкерлері яки пайдаланушы тарапынан белгілеп қойған адамдар менен байланысуға болады. Сондай-ақ ол жәрдем сұраған адамның қай жерде екендігін білдіру үшін GPS координатасын жібереді. Жүзіктің түймесі басылып кете бермеу үшін тұтынушы түймені 3 секунд ұстап басып тұру керек. Бұл түрдегі құрылма әсіресе ымканияты шекленген адамдар үшін қолайлы дейді Жойбар авторлары.
Келешек аяқ киімлері қандай болады? Сырт елі компаниялардың бірі тарапынан көрінісін һәм тез реңін өзгерте алатұғын аяқ киімнің жаңа жойбары істеп шығарылмақта. Тұтынушы аяғы менен бірнеше іс-әрекетлерді орылласа, аяқ киімнің түрі һәм реңі сол уақытта аңсат өзгеріп кетеді. Бұл аяқ киім смартфон менен жалғанып, әр түрлі дизайндегі көріністерді сәулелендіреді. Өзгермелі аяқ киім 100% суға шыдамлы болады екен. Еслетіп өтеміз, бұл түрдегі аяқ киімлер 3 түрлі үлгіде істеп шығарылады. Ал япониялы инженерлер тарапынан сумкаға аңсат сиятұғын көліктің жаңа түрін істеп шығарды. Куньяко Сайто ісімлі жас алым өзі істеп шыққан скейтбордқа ұқсас көлігін Волка деп атады. Ол бұл құрылманы қаладағы автокөліктердің тығылысынан құтылу мақсатында істеп шығарған. Сондай-ақ ымқанияты шектелген адамдарға да пайдасы тиеді. Еслетіп өтеміз, бұл жаңа құрылма 120 кг-ға шекемгі салмақты көтере алады. Технологиялар раужланған сайын ізленулер де артады. Бұл болса өз кезегінде жаңадан жаңа технологиялардың раужлануына түрткі болады. Бүгінгі жаңалықларымыз ұсылардан әбарат, технология әлемінде және қандай жаңалықлар жүзбереді. Бұны алдағы уақытта білеміз. Бізден жаңалық күтін. Демек, әзілер көрсетуімізге ажыратылған уақыт өз жұмағына жетті. Көрсетуімізді жұмақлар екен, біз хами уақытта күлеш райменен жүріндейміз. Жүзілердегі күлкі бұл бақыттан дерек тілегіміз. Міне сондай бақыттылар қатарында болың. Көріскенше.